Енді екі ел арасындағы қарым-қатынастар жайын студияда одан әрі жалғастырамыз. Студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Студиямызға қош келдіңіздер. Саясаттанушы Жанерке Қайратқызы, сондай-ақ саяси сарапшы Әйгерім Хасенқызы. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Қош келдіңіздер. Енді Қазақстан мен Малайзия арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас 1992 жылы орнады. Бірер жылдардан кейін елшіліктер ашылып, ынтымақтастық ширай түсті. Енді қос елдің қандай салаларда серіктестікті нығайта түсуге мүмкіндіктері бар? Өзіңіз айтып кеткендей, елшілік ашылды 1996 жылы. Біздің елшілік Куала-Лумпурда ашылған болатын. Бұл жалпы біздің Шығыс Азия елдеріндегі ең бірінші өкілдігіміз. Яғни бұған дейін бізде бұл аймақтың елдерімен мұндай қарым-қатынас орнатылмаған болатын. Көп жағдайда бізде Малайзияны қызықтыратын нәрсе бұл олардың техникасы. Тіпті бізде бірнеше жыл бұрын елші мырза Малайзияда, Малайзиядағы мысалы автокөліктер, автобус көлік өндіретін зауыттарға барған. Яғни солармен байланыс орнату бойынша, олардың техникасын бізге әкелу бойынша қарым-қатынас орнату үшін барған болатын. Өзіңіз айтып кеткендей жаңа сауда бойынша да бізде Орталық Азия елдерінің ішінде Қазақстан ең ірі серіктесі болып табылады. Тауар айналымында соңғы жылдары бізде әжептәуір өсті. Яғни біздің бірінші кезектегі серіктестігіміз ол әрине сауда, өзара тауар айналым. Одан кейін бар бізде гуманитарлық тұрғыдан да байланыстар бар, мәдени тұрғыдан. Мысалы, Малайзияда, қателеспесе, Малайзияның ұлттық кітапханасында біздің Абайдың қара сөздері аударылып, сол жерде таныстырылған болатын. Ол жерде бізде Қазақтың мәдениетіне қатысты арнайы зал бар. Мәдени тұрғыдан да осындай байланыстар орнатылып келеді. Енді Қазақстан мен Малайзия арасы географиялық тұрғыдан жақын емес, дей тұрғанмен алыс-беріс көлемі артып келеді. Енді жетістікті еселеу үшін тағы қандай іс-қимылды ширата түсу керек деп ойлайсыздар? Енді жалпы алып қараған кезде Малайзия бұл үлкен жаңағы басқа сарапшылар да айтып жатыр. АСЕАН ұйымының бірден бір өкілі басынан бастап осы ұйымда жаңағы басқа шығыс, оңтүстік шығыс Азия мемлекеттерімен бірлесіп экономикасын дамытуда. Қазір біз еуразиялық экономикалық одақ аясында біз АСЕАН мемлекеттерімен біршама келісімдерге қазір қол жеткізіп жатырмыз. Ең бірінші ол қазіргі таңда мәселен Вьетнам мемлекетімен еркін сауда айналымына қол жеткіздік. Болашақта басқа да АСЕАН мемлекеттерімен осындай келісімге қол жеткізу жоспарланып отыр. Сол себепті бұл жерде әлеует өте зор. Қазір жалпы алып қарасаңыз, қазіргі жаңа мына жаһандық сауда айналымы региондарға бөлініп жатыр. Соның бір көрінісі ретінде мына Азиядағы өзара мемлекеттердің әріптестігін жаңағы іс-қимылын бірлескен сауда айналымдарын өсіру бойынша әрекеттері бұның да бір көрінісі деп айтуға болады. Сол себепті бұл Малайзия мен жаңағы АСЕАН төңірегінде көптеген келісімдерге қол жеткізуге болады. Сонымен қатар Малайзия бұл тек қана АСЕАН емес, сонымен қатар жалпы мына жаһандық оңтүстік дейміз ғой, жаһандық оңтүстікте біраз келісімдерге қол жеткізіп, еркін сауда айналымына қол жеткізіп отыр. Бүгінде экономикасының дамуы соның жаңағы жемісті бір көрсеткіші деуге болады. Сол себепті бізге үлкен бір нарық ашылуда, сол нарықтың біз Қазақстан экономикасы өзіне пайдасын алады деп ойлаймын осы келісімдер аясында, келіссөздер аясында. Мынау Азияның оңтүстік шығыс аймағында орналасқан елдер арасында неліктен Малайзиямен қарым қатынасты үдетуге басымдық беріліп отыр қазіргі таңда? Кеткенде шынар өткен сынап кетті, АСЕАН бойынша бұл ірі серіктес ретінде қабылданады деп. Одан бөлек бізде Біріккен Ұлттар ұйымы аясында да Малайзиямен жақсы қарым қатынас орнатуға үлкен бір тетіктер бар. Ол мысалы жаңағы батыс әлемі мен ислам әлемін біріктіру бағытында экстремистік жаңағы түрлі әрекеттермен күрес деген секілді нәрселер бойынша біз бірігіп жұмыс жасай аламыз. Одан бөлек бізде инвестиция тұрғысынан да үлкен жаңағы жобалар іске асырып келе жатыр. Қазақстан Малайзияның кәсіпкерлері үшін қызықтыратын үлкен бір нарықтардың бірі. Өйткені біз тарихқа қарайтын болсақ 2012-14 жылдардың өзінде бізде тікелей қарым қатынас көбінесе кәсіпкерлер арасында орнатылып тұрды. Яғни бұл дегеніміз біздің ел арқылы біздің Орталық Азия елдеріне шығуға бірден бір тетік ретінде қарастырылады. Қазақстанда Малайзиядан алатын заттары бар. Ол жаңағы Малайзия біздің тікелей шикізат мұнайды тұтынатын елдердің бірі. Біздің басты экспорттайтын товарымыз сол. Сондықтан да айтып кету осындай салалар бойынша бізде
жына басындықтар беріліп отыр. Сондықтан Малайзия әрине қызықтырады. Және кеткенде жынаға Малайзияның қасында бізде Сингапур деген секілді басқа да ірі-ірі үлкен нарықтар бар. Солармен де қарым-қатынас орнатуға бұл бір тетік деп қарастырсақ болады. Сонымен қатар жаңа қосып өтетін бұл ислам мемлекеттері ынтымақтастығы аясында да Малайзиямен көптеген келіссөздер жүргізіліп жатыр. Мәселен, былтырғы жылдары жаңағы Малайзияның үкіметінің исламдық дамыту департаментінің директоры осы Қазақстанға келіп біршама келіссөздер жүргізіп, Қазақстанда халал тауарларды өндіру бойынша біраз келіссөздер жүргізген еді, бірақ оның қаншалықты нәтиже берген, мүмкін бүгінгі кездесуден кейін де біз біле жатармыз. Бірақ, мәселен, кеше осы Малайзияның премьер-министрі Қырғызстанда жаңағы ет өңдейтін үлкен жаңағы комбинат ашу бойынша бірлескен Қырғызстан мемлекетімен келісімге қол қойылды. Сол сияқты мүмкін халал өнімдерді шығару бойынша, өңдеу бойынша және сертификаттау бойынша, өйткені Малайзияда бұл халал өнімдерді сертификаттаудан бірден бір жаңағы озық елдердің бірі, соның жоғарғы стандарттарын енгізген. Қазақстан да бірлесіп көптеген жұмыстарды атқарды, бірақ ол жұмыстар біраз кішкене кедергілерге тап болды ма, онша қарқынды жүрмеді. Енді мүмкін жаңа қарқын алып, соның халал өнімдерді өңдеу және өндіру және сертификациялау бойынша да жаңа әріптестік жолдар ашылатын болуы мүмкін. Жалпы енді біз жақсы білеміз, мына Малайзия туристерге өте қызық елдердің бірі. Малайзияға барып демалатын, одан қалды, ол жақта білім алатын қазақстандықтар да аз емес. Ал Малайзиядан елімізге келетін туристер енді қаншалықты деген сұрақ туындайды. Одан бөлек малайзиялық туристердің меймандардың сандарын арттыру үшін қандай іс-шаралар атқаруға жетпіз? Қазірдің өзінде бізде Алматыда осы бағыт бойынша жұмыс жасалып келеді. Яғни визит Малайзия Ерс 2026 деген бағдарлама бар. Яғни бұл аясында тікелей Малайзиядан бізге Қазақстанға туристердің санын арттыру бойынша. Қазақ туризм 2014 жылдары бір ақпарат берген болатын, бірақ қазір кезде қарасаң кішкене бір асыр айтылған секілді, ол кезде Малайзиядан бізге Қазақстанға 5000-ға жуық турист келіп деп хабарлаған болатын. Ал егер де біз есептейтін болсақ, қазірдің өзінде өткен жылғы мәлімет бойынша Қазақстаннан Малайзияға сондай көлемде туристер барған. Кішкене бұл жаңа бізге ақпаратты жаңарту керек секілді, өйткені қаншалықты түрлі болып тұрғандығын. Ал негізі туризм бойынша осындай олар тарту тікелей біздің өзіміздің ұлттық дәстүрімізді, табиғатымызды көрсету арқылы іске асырылып келеді. Өйткені Малайзияның климаты ол мүлде басқа, біздікі мүлде басқа, сол жағынан қызықтырады деген ой сол бағдарлама аясында бар. Жаңа айтып өттім ғой, ол жаққа баратын қазақстандықтардың да саны аз емес, оқуға баратын, иә. Ал біздің елге ол жақтан келетін, жаңағы білім алуға келетін азаматтардың қатары көп пе дейтін сұрақ. Бұл сұрақ енді онша көп емес шығар, өйткені жалпы біздің мына жоғарғы білім жүйесінде шетелден келетін студенттердің саны басқа мына Малайзияның өзімен салыстырғанның өзінде біршама кем деп айтуға болады. Бұл тұста да ары қарай жұмысты жүргізу керек шығар. Сонымен қатар Малайзияда мына оқу тілі көбінесе ағылшын тілінде. Бізде ағылшын тілді бағдарламаларды ұсынатын жоғарғы оқу орындары онша да көп емес, сол себепті мүмкін университет жаңағы Малайзиядан студент терді тарту біраз кедергі тудыратын шығар. А жалпы алып қараған кезде Малайзияның экономикасының 50% осы білім беру болсын, туризм болсын, қызметтер құрайды екен жалпы ішкі өнімнің. Сонда туристердің мысалы жылына Малайзияға 26 миллиондай турист келеді екен. Сонда олардың жаңағы туризмі біршама дамыған, ондай өздері туризмді жақсы алып жүріп дамытып жатқан мемлекет тен бізге туристерді тарту үшін шынымен жаңа біздің өзіміздің ұлттық жаңағы құндылықтарымызды дәріптеу керек шығар. Сосын біз қазір мына көшпенділер ойынын ұйымдастырып жатырмыз. Бұл да көптеген туристерге өте қызық, жаңағы бір көрмеген. Содан кейін этнотуризмді дамыту керек, өйткені ол жақта жоқ нәрселерді біз мына жақта өзіміздің аутентикалық дейді ғой, өзімізге тән басқа жерде кездестірмейтін сондай бір турларды ұйымдастырып туристерді тартуға болады деп ойлаймын.
Жана айтып өттіңіздер, жалпы Малайзия мемлекетіне біздің Қазақстан арқылы Азияға шығуға, Орталық Азиядағы біз басты серіктес болғандықтан өзге мемлекеттерге шығуға өте қолайлы, ал Қазақстанға қасында орналасқан Сингапур сияқты өзге де мемлекеттерге әріптестік орнатуға өте жақсы. Сондықтан да енді жаңа біршама айтып өттіңіздер ғой, экономикалық тұрғыдан қаншалықты бізге маңызды екен, ал енді осы оңтүстік шығыс Азия елдерімен тығыз қарым-қатынасты орнату саяси әрі экономикалық тұрғыда тағы да қандай маңызын береді, пікірлеріңізді айтып өтсеңіздер. Жалпы мына АСЕАН ұйымы мына орта оңтүстік шығыс Азия мемлекеттерінің 10 мемлекеті осы АСЕАН ұйымына мүше болып келеді. Олар жалпы мына дүниежүзілік экономиканың 5-ші экономикасы болып есептеледі. Сол себепті Қазақстан экономикасы үшін ол мемлекеттермен жалпы бұл АСЕАН ұйымымен жалпы мына оңтүстік шығыс Азия мемлекеттерімен сауда-саттық байланысты нығайту өте маңызды. Себебі қазіргі таңда тауарды өндіру үлкен мәселе емес, ол тауарды тұтынушысына жеткізу өте үлкен мәселе. Сол себепті енді біздің нарығымыз 20 миллион Еуразиялық экономикалық одақ аясында 300 миллион болса, ол жақта тек қана жаңағы АСЕАН мемлекеттерінің өзі қанша халықты қамтиды. Сол себепті үлкен нарық ашылады тауарларды жеткізу үшін. Бірақ егер Малайзияның экономикасының құрылымын қарайтын болсақ, және сауда балансын қарайтын болсақ, олар көп жағдайда өздерін қанымдап отырған мемлекет. Ондай мемлекетке бір нәрсе, жаңа бір нәрсе ұсыну қиындау болатын шығар. Өйткені олар энергия жағынан да, ресурстар жағынан да көбінде өздерін қамтамасыз етуде. Бірақ мысалы Қазақстанда қазір мына сирек кездесетін металдарды өңдеу бойынша көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Осы тұста Қазақстан өз мүддесін қорғай отырып, өйткені Малайзия мысалы электроника өндіретін мемлекеттердің арасында, сол себепті сондай жаңағы мына қосымша құны жоғары болатын тауарларды мына оңтүстік шығыс Азия мемлекеттеріне шығару жақтарын қарастыру керек шығар. Алып қосарыңыз бар ма? Иә, тағы да бір бағыт айтып кетуге болады. Ол мысалы медициналық туризм деген бар. Яғни бізде Қазақстаннан сол жаққа барып қажетті қызметтерді алатын туристер саны да артып отыр. Бұл жерде тағы кеткім келеді жоғарғы оқу орындарына қатысты да. Бізде Малайзияда қызықтыратын бір бағыттардың бірі ол медицина мамандарын дайындау. Білуімше бізде жоғары оқу орындарында студенттер сол Малайзияға тікелей медициналық тұрғыдан білім алу үшін көптеп барады, өйткені олардың технологиялары, олардың қолданылатын әдістері әлдеқайда тиімді болып келеді. Оның үстіне қосымша жаңағы қасында Сингапур секілді ірі мемлекет болғаннан кейін олар да үнемі сол жақтарын жақсартып көтеріп отыр. Сондықтан да бізде қазіргі кездегі қарым қатынас орнатудың бір бағыты ол медицина деп айтуға болады. Түсінікті. Рахмет осы екі ел арасындағы қарым-қатынастар жөнінде біршама ақпарат бергендеріңізге. Құрметті көрермен, бізде студияда қонақта болған саясаттанушы Жанерке Қайратқызы, сондай-ақ саяси сарапшы Айгерім Хасенқызы.